сәлемдесу үлгісі. Пайғамбар Миғраждан үмбетіне 9 қасиетті зат әкеліпті. Олар жастық, жай намаз, бөрік, шапан, орамал, намаз және дастарқан, Құран сәлемдесу үлгісі екен. Пайғамбар Миғражға көтерілгенде алдынан періштелер шығып, «Ассалауму алейкум, әлемнің рақымы» деп сәлем береді. «Уалейкум салам» деп жауап береді. Мұндағы «Ассалауму алейкум» сөзі Алланың нұры жаусын, бар жақсылықты нәсіп етсін деген мағынаны береді. «Уалейкум салам» деп сәлемін қабыл алғанда, «Саған да Алланың сәлемі мен игілігі болсын» деген тілек айтылады. Тәңірі Тағала Миғражда пайғамбарға «Үмбетіңе сәлемді парыз етемін». Бір-біріне сәлем берсін. Кім көп сәлем берсе, менің нұрым мен рахметіме бөленеді дейді. Пайғамбар Миғраждан келген соң үмбетіне Құдайдың сөзін жеткізіпті. Екінші бір аңыздарда Ибліс жаңадан жолыққан екі адамның арасына от салуға дайын тұрады екен. Олар «Ассалауму алейкум» деп сәлемдессе, Ибілістің жоспары күйрейді екен. Әлімсақта Тәңірі Адам атаға періштелерге «Ассалауму алейкум» деп сәлем бер дейді. Адам ата оларға сәлем береді. Періштелер «Уалейкум салам, Алланың халифасы» деп сәлемін қабыл алады. Сол кезде Тәңірден әуез келіп, «Әй, адам, бұдан былай сәлем беру ұрпағыңа үлгі болсын» дейді. Адам ата мен періштелердің алғашқы сәлемдесуі адамзатқа өнеге, дәстүр болып орныққан екен. Бауыржан Момышұлының «Ұшқан ұя» деген естелік кітабында сәлем беру дәстүрі жайлы былай деп жазады. Киіз үйдің төрінде бір топ ауыл ақсақалдары жанбастай жайғасып, баппен қымыз ішіп отыр екен. Әкем дастарқан шетінде қымыз құйып отыр. Ол мені ымдап шақырды да құлағыма, «Сен немене аталарыңа сәлем беруді ұмытпа» дегенім қайда деп сыбырлады. Мен қатты қызарақтап үйден шыға жөнелдім. Сыртта біраз тұрдым да, нық басып үйге қайта кірдім. Көпшілікке қол қусырып тұрып, «Ассалауму алейкум, аталар» деп әр сөзімді қадап-қадап айттым. Бұған әрине бәрі күлісіп жатыр. Айткенмен мені араз етіп алмау үшін бәрі де бір ауыздан «Уалейкум салам» десті. Сонан соң әр қайсысы маңдайымнан сипап мақтады. Жақсы сөзге мәз болып, мен әкемнің тізесін ала жайғастым. Ол басымнан сипап отырып, «Жарайсың балам, үйге кіргенде әр қашан үлкендерге сәлем беруді ұмытпа, әдепті бала сөйтеді» дейтін.